Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен жасалуы оңай балалар сүйсініп жейтін пирогтың рецептісімен бөлісемін. Ол үшін ең алдымен бір жұмыртқа және бір жұмыртқаның ағын ыдысымызға салып жақсылап араластырамыз. Үстінен 100 грамм қантымызды салып, қантымыз ерігенше қозғайтын боламыз. Алдын ала күштен өткізген сары майымызды салып, бір келкі масса болғанға дейін жақсылап араластырамыз. Електен өткізілген ұнымызға бір шай қасық разрыхлительді қосып, жаңағы массамызға салып, қамыр болғанға дейін илеп шығамыз. Қыздар, ұнмен біріксе болды, міндетті түрде иін қандырып, көп илеудің қажеті жоқ. Дайын болған қамырымызды екіге бөлеміз. Біреуін үлкенірек, екіншісін кішкентай етіп жасаңыздар. Үлкен бөлігін алып, өзіміздің формамызға саламыз. Формамызға бір тегіс етіп жайып шығыңыздар, қыздар. Оның үстінен үйімізде қандай кез келген тосаптың түрін салсаңыздар болады. Менде смородинаның вареньесі, соны салдым. Сіздер кез келген салсаңыздар болады. Қамырымыздың екінші бөлігін алып, дәл видеода көрсетілгендей етіп кесіп алып, пирогтың бетін сәндеп шығасыздар. Ең соңында өзіміздің жаңағы жұмыртқадан қалған жұмыртқаның ағын бетіне жағып, 180 градуста қызып тұрған пешке 20-25 минутқа қойып аламыз. Мінекей, үгітпелі қамырдан нәзік, өте дәмді, балалар сүйсініп жейтін бәлішіміз де пісті. Тек қана балалар емес, үйдегі үлкен кісілерге де өте қатты ұнайды. Қыздар, жасап беріп көріңіздер, көңілдеріңізден шығады деген ойдамын. Рецепт ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Лайкты аямай басып отырыңыздар.